سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله أصل <الأصبح> أنظر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم مريم إمران قزة الله تعالى <у> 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 мәриям Имран қызының мүміндер үшін салға келтірді ол абыройын сақтаған еді оған рухымыздан дем үрдік ол раббысының сөздерін және кітаптарын растады ол діндарлардан болатын тахрим сүресі он екінші аятмүміндерге үлгі болу үшін аллах тағала құранда Мәриемді осылай сипаттаған мәриям әлемдегі ең құрметті әйелдерден болды оның бұл қасиеттерін айғақтаушы көптеген хадистер бар аллах тағала алдында адамдардың мәртебесі әуелі пайғамбарлар әләб содан соң шыншылдар әс шыншылдарәу одан соң шахиттер шухада. Сосын шахидтер адамдар әс салихун дәрежесіне бөлінеді мәриям сол пайғамбарлардан кейінгі шыншылдар дәрежесін иемденді мұнымен ол шәкиттерден де жоғары тұрады ал исламда шыншылдар дәрежесін еленген пайғамбарымыздың, оған аллатың салауаты мен сәлемі болсын ұлы әбұл -бәкір әс Аллах оған разы болсын. Мәриямның әңгімесі анасынан баста әңгімесіса Закария пайғамбардың кезінде өмір сүрген мәриямнің анасы Байтул махдистің ізгі діндәр сәлем әйелдерінен Махдистің діни істерін басқаратын. ақ мәриямнің әкесі әкесте белді дінбасыларан еді. бұл дінбасылар Закарияның басшылығында Байтул махдис мешітінде оңаш отыратын сол кезде қалыптасқан әдет бойынша кейбір адамдар Аллаққа жақындау ниетімен жаңа туылған ер балаларын құдай үйінің қызметі үшін Бәйтул махдиске атап нәзір ететін мұндай құдай үйіне нәзір етілген балалар азат деп аталатын еді яғни бұл балалар жастайынан мешітке беріліп сонда тәрбиеленіп ер келе байтул махдистің қызметінде қалатын және дүниелік бір біржолата босатылатын дәл сол сияқты мәриямның әңгімесі оның анасының Байтул махдиске бала Нәзірет өнемі басталады байтул махдисте мәриямнің әкесі имранның отбасы өте құрметті отбасылардан саналатын аллах таға, Шында аллах адамды нұқты, ибраһимнің отбасын және имранның отбасын әлемдер үшін таңдады деген әлі имран сүресі 33 үшінші аят бұл аяттан байқағанымыздай имраннің отбасы аллах тағала тарапынан бүкіл әлем үшін таңдалып қына қоймай адам нух және Ибрахимның оларға сәлем болсын қатар аталған. бұл осы отбасының қаншалықты дәрежеге екенінің айқын дәлелі күндердің күнінде имранның әйелі жүкті болып құрсағындағы баланы аллах үшін байтул махдиске атайды сол кезде имранның әйелі раббым мен саған құрсағымдағыны азат етіп атадым менен қабыл ал шынында сен естуші білушісің деді Әлі имран сүресі 35 бесінші аят ай күні жетіп босанған ананың көңіліне абыржу түседі бұл абыржудың себебі оның қыз босануы еі өйткені өт. сол кезде қалыптасқан әдет бойынша байтул қыз алынбайтын Аллах үйіне атаған баласының қыз болып туылғанына қынжылған ана қайтадан «Раббым, мен оны саған атаған нәзірімді раббысына қыз босандым» деп дға қылды бұл тұрғыда алла тағала аллах оның не босанғанын одан жақсырақ біледі дейді әлі имран сүресі 36 шы аят бұл құдай үйіне аталған сәби қыз мәриям болатын ол туылған кезде анасы аллахқа мен оны мәриям деп атадым өзіңнен оны және оның ұрпағын Қуылған шайтаннан сақта деп пана сұраймын деп дұға ет әл имран сүресі 36-шы аят Көптігін риуаяттарға қарағанда шайтан адамның әлейхи сәлем, бүкіл ұрпағын жек көретіндігінен кез келген кішкенен нәресте туылғанда оның қолымен кен. Міне осы үшін мәриямның анасы дүниеге келген сәбиі келер ұрпағына алаңдап шайтанның жәбірінен оларға пана сұрап раббысына дұға қылды пайғамбарымыздың оған аллаһтың салауаты мен сәлемі болсын хадисінде айтылғандай мәриям және оның ұлы Иса сәлем, қолынан аман болған аллах тағала мәриямның анасының айтқан шағымдарын көркем даналықпен қабыл алып ер бала мен қыз баланың арасын айырмай өз үібтлхсте ер балалармен қатар қыз баланың қызмет етуін жүзеге Бұл қалай жүзеге асқан еді сол ғасырдың ғұламалары бас қосып қыз бала аллах үйінде қызмет ете ала ма деген мәселені талқылады және қыз баланың мешітте қызмет етуін ешқандай қарлық таппай мәриямді бәйтул махдиске қабылдауға шешім қабылдады оны раббысы көркем түрде қабылдады және оны көркем түрде бой жеткізді өсірді әл имран сүресі отыз жетінші аят байтул Мақтисте қалыптасқан тәртіп бойынша нәзірге келген әрбір балаға белгілі бір ұстаз кепіл болып, Оны өз алатын. кішкентай мәриям ғибадат үйіне қабылданғанда оны өз кепіліне алуға ниет білдірген ұстаздар өте көп болды тіпті оны бәрі де тәрбелеуге Олардың бұл сәбиге қызығушылығын арттырған нәрсе қатар асқан текті отбасынан шыққаны еді әкесі имран анасы да тақуа, діншіл әйелдерден болатын ақыр соңында көп талас тартыстан кейін бір келісімге келе алмаған олар біз бұл ісімізге аллахты төреі қылайық деп бәрі бір бір қаламнан алып өзенге лақтырады алла тағала құранда мұхаммед оған аллаһтың салауаты мен сәлемі болсын олар таласып қайсысы мәриямды кепілдігіне алу үшін қаламдарын өзенге лақтырған кезде сен қастарында болған жоқсың деген әлі имран сүресі 44 төртінші аят бұл ұстаздардың арасында зәкария да бар еді барлық ұстаздардың қаламдары өзен ағысымен кетті де жалғыз Закарияның ғана қаламы ағысқа қарсы жүзді сөйтіп Закария, мәриямға кепіл болып оны тәрбиесін алды уақыт өте келе мәриям дүниелік істерден баз кешіп өзін тәңір ғибадатына бағыштап аллақа жан тәнімен құлшылық етіп елге ізгілігімен танылды діншіл ғибадатшыл мәриямның бойынан кереметтер бой көрсете бастады бір күні Закария қыс мезгілінде мәриямның бөлмесіне кіргенде оның дастарханында тұрған жаздық жеміс шидектерді көреді ол уақытта бүгінгідей жеміс шидектерді сақтаудың алуан тәсілдері және сақтау құралдары болмаған тіпті Закария бұл кереметтің бір емес бірнеше рет куәсі болды Закария оған Мәриямға. михрабқа қашан кірседе оның алдынан бір ризық несібе көретін Әлимран имран сүресі 37-ші аят ал бұл әдеттегі асық еместі. Закария зәкария мәриямнан бұл саған қалай пайда болды әй мәриям деп сұрағанда ол бұл Аллахтың алдынан деп жауап береді Аллах тағаланың сол елгі көрсеткен құрмет сондай тіпті оған періштелер риық Я, Аллах, қалаған пендесіне есепсіз ризық береді әлимран сүресі отыз жетінші аят кім аллахқа тақуалық қылса аллах оған бір шығар жол береді және оны өзі ойламаған жерден ризықтандырады Талақ сүресі екінші үшінші аяттар Мәриемді тәрбиелеп өсірген Закария, оның бойындағы осыншалықты қасиеттерді көріп көңіл ауып бір бала сүйгісі келді бұл кезде ұлы Яхия, әлі туылмаған еді ол аллатанмәмд әзгі ұрпақ сұрап раббым маған алдыңнан бір әзгі ұрпақ бер сен дұғалар естушісің деп дұға тілек жасады оның дұғасы жомарт аллах тағала тарапынан қабыл алынып Закария олы Яхия ұлы сүйіншіленді. ал Мәриямға келсек ол Байтул бтлхстің шығыс шағынан адамдардан оңаша бір орын алып барған сайын Аллах тағаланың ғибадатында тереңдей берді осындай пәк құлшылық ғибадатпен жүрген мәриямның 15 жыл өмірі артта қалды осы 15 жасында оның өмірінде бір ұлы оқиға орын алды ол дүниеге пайғамбарлардың ұлы бестігінің ішіне кіретін ұлы келуіебұл ұлыналла тағала біздерге қияметке дейін мәңгілік үлгі етіп қалдыру үшін өзінің ұлы құранда келтірді. Ол бұл қиссаға кітабында өз алдына бір сүре арнады ол мәриям сүресі бір күні аллаһтың бұйрығымен мәриямның алдына адам бейнесіндегі жәбірейіл келді. оның періште екенінен мәриям бейхабар еді үстіне бейсауат кіріп келген ер адамнан сескеніп қалған мәриям егер тақуа болсаң сенен рахманнан латан пана сұраймын деді өйткені мәриямның бөлмесіне ұстазы Закария мен оны мұны қызметін атқаратын немере ағасы юсуф нажардан басқа ешкім бас сұқпайтын сол кезде жәбірейіл мен сенің раббыңның елшісімін саған бір пәк бала беру үшін келдім деп тіл қатты оның бұл айтқанына мәриям таңғалып мен еркекке жақындаспасам не әлдебір бұзықтық істемесем менде бала қайдан болсын дегенде жәбірейіл раббың осылай деді олмаған маған жеңіл және біз оны адамдарға аят ғибрат әр өзімізден рахмет етеміз деген ғаланың сәлемін жеткізді сөйтіп жәбірейіл мәриямнің омырауына дем ұрды ай жақындаған сайын мәриям бойындағы баланы айналасындағы адамдарға қалай түсіндіруді білмей қатты састы әбден сарсаңға түскен ол баланы елсіз бір жерге барып босануға шешім қабылдады адам көзінен аулақ жерге жеке шыққанда оның толғағы басталды толғақ азабы оны бір қурап қалған құрмағашының түбіні түбіне алып келді толғатып жатып оның ойы сансаққа намыс абройға тіреліп адамдар бұған не айтады деген сұрақтан өзге ойына ештеңе келмеді Аллаққа бойсынып оған иман келтірген мүмін әйелде арнамыс мәселесі бәрінен де биік тұрады ал біздің уақытымыздағы бүкіл әлем әйелдеріне үлгі болып отырған батса әйелдермен оларға еліктеушілерді бұл мәселе аса толғандыра қоймайды ал мұсылман әйел үшін Абай айтқандай жаны арның садағасы бұл сезім бойында бар әйел мәриям анамыздың толғатып жатып қандай күйде болғанын жақсы түсінеді тән азабымен жан азабын қатар тартқан мәриям мен бұл болмай жатып өліп дед, атым өшіп ұмыт болғанымда қой деген ойға барды осылай көп азаптанған мәриям ана адамзат тарихындағы ұлы пайғамбарлардың бірі исаны дүниеге келді. елсіз далада жападан жалғыз босанған мәриям қатты әлсіреп қалған сол кезде оған қайғырмастыңнабірағынсән деген үн, үн нәресте исадн б әле періштеден бе ол жағы Аллах Мәриям ол судан ішіп әл жинады қайтадан құрманың діңін сілкі саған жас піскен құрма түседі деген тағы бір үн естілді осы жерде бір ойланып Мәриям түбіне отырған әлдеқашан қурап қалған құрма ағашы болатын оны қанша сілкісе де құрма түспейтіні белгілі енді оны ендіоы Әрине, жоқтан бар етуші Аллах тағала барлық нәрсеге құдірет ол ешқандай сілкудің қажетінсіз ақ құрматүіреді бірақ ол пенденің азғана болса да қарап отырмай әрекет етуін талап етеді тіпті ол әрекет мүлдем нәтиже бермесе де мақсатқа жету жолында пенденің әрекеті оған жүктелген міндеттердің бірі және бұл дініміздің ұстанымы сол үшін де аллах тағала өзі жаңадан босанып әлсіреп жатқан әйелге сол ағашты сілкуді бұйырды бұл осы ұлы елдердің тарихымен танысып жатқан біздерге мәңгілік үлгі. сондай ақ аллах тағала мәриямға мынандай нұсқау берді Одан же, әш, ба? Егер бір адам баласын көрсең мен рахман үшін ораза ұстауды нәзір еттім бүгін ешбір адаммен тілдеспеймін де бұл аяттағы мен рахман үшін ауыз тұттым бүгін ешбір адаммен түсінеміз. Ол замандағы оразаның бүгінгі исламдағы оразадан ерекшелігі сөз де өт. Бұл олардың шариғатына тән Ал біздің шариғатымыз, сөзден тыйылатын оразаға тыйым салынған бұған дәлел бірде пайғамбарымыз оған Аллақтың салауаты мен сәлемі болсын күн тұрған кісіні көріп адамдардан бұл кім деп сұрайды адамдар оған Бұл Әбу Исраил. ол отырмай көлеңкелемей және сөйлемей ораза тұтуға ниет еткен деп жауап берді сонда пайғамбарымыз Аллақтың салауаты мен сәлемі Адамдарға, оған айтыңдар отырсын көлеңкеге барсын сөйлей берсін және оразасын аяғына жеткізсін деген демек оразаның мындай түрі біздің дінімізде ғибадат болып саналмайды тағы бір ойлануды қажет ететін нәрсе бұл аятта аллах тағала мәриямға ешбір адаммен тілдеспеймін де деген сөзді айтуды бұйырды енді ауыз тұтып ешкіммен тілдеспеуге ниет еткен адам қалай айтады бұл жерде аллах тағала адам ойына түрт күсалып тұр ойды жеткізудің жалғыз құралы тіл емес болады. бір бірінің артынала келген уахилардан кейін мәриямнің көңілі тынышталыперк жүгерін жинақтап нәрестесін алып байтул келді. оны көрген бетті адамдар өзара мәриям баламен бе деп сыпсыңдаса бастады оларға осыншалықты діндарлығымен танылған мәриямның жасырын босанып келуі тосын жағдай еді адамдар оның айналасына жиналып қалды ей мәриям сен бір аса ауыр күнәлі нәрсемен келіп тұрсың ғой ей харунның қарындасы сенің әкең жаман кісі емес еді шешең де арсы еместі десті мәриям оларға ешқандай жауап қатпай қолындағы сәбиді мегізеді адамдар біз құндақтағы кішкентай нәрестемен қалай сөйлесеміз дегенде нәресте тілге келіп расында мен аллаһтың құлымын олмаған кітап берді және мені пайғамбар етті ол мен қайда болсам да құтты қылып тірі жүргенімде намаз бен зекетті өсиет етті сондай ақ мені анама мейірімді етіп паң және бақытсыз қылмады маған туылған күнімде өлер күнімде және қайта тірілер күнімде Аллақтан амандық болсын деді міне аллахтың мұжизаы жер көктегі нәресте ақида иман ғибадат әдеп мәселелерінде теңдессіз сөздер айтты ол адамзат бейбітшілік үшін жіберілгенді. аллахтың қай пайғамбар болмасын оның жіберілуіндегі мақсат бейбітшілік бұл нәресте Мәриям ұлы Иса Адамзат тарихында ең ұлы пайғамбардың бірі анасының атына телінді. Мәриям ұлы Иса. бірақ адамдар бұл жайында көптеген көзқарастарға бөлінді біреулер оны аллахтың ұлы десе біреулер аллатың өзі ал енді біреулер қасиетті үштіктің бірі деп шатасты көпшілік алдында нәресте осы сөздер айтқаннан кейін бұған біреулер сенді ал біреулер сенбей бұл сиқыр шығар деп күмән келтіріп жер көктегі бала бізге қалай пайғамбар болады деп шуласты дау дамай ушығып бара жатқан соң баласына әлдебір қатер келе деп қауіптенген мәриям исаны алып байтул байтумахи тастап шығып кетеді Аллақтың орасан ғажайып мұғжизаларын арқалаған әлемдер Раббысының ұлы міндет жүктелген исаны адамзат тарихындағы ең абзал әйелдердің бірі мәриям жалғыз өзі тәрбелеп өсірді ол әрдайым сүйікті ұлының қасынан табылып оған сүйеніш демеу болды иса көкке көтерілгенде анасы мәриям тіріеі ол яхудилердің исаны өлтірдік дегендеріне нанған жоқ және осы сенімде өмірдің соңына дейін өзінің ұлы құлшылық етумен өтті аллах тағала мәриям анамызға сәлем жолдап оны қияметке дейін әлем әйелдеріне үлгі өні кетсін.